Сәлеметсіңдер ме? Әдебиет оқу сабағын бастаймыз. 4-ші сынып, 91-ші сабақ. Армандар орындалады. Сабақтың мақсаты өлеңді зерделеп оқимын, қателерді тауып түзетемін. Қойлан. Өткен замандағы адамдар болашақ туралы нені армандауы мүмкін? Өткен замандағы адамдар болашақ туралы дамыған көркейген заман болса деп армандауы мүмкін. Салыстыр. 2-ші тапсырма. Өткен күндерді қазіргі өмірмен салыстырып әңгімелеңдер. Өткен күндерді қазіргі өмірмен салыстырсақ, арасы жер мен көктей, себебі қазір дамыған, жаңарған технология заманы. Мысалы, бұрынғы заманда жерді соқамен жыртса, қазір трактормен жыртады. Алыс жерлерге түйеге бүкіл жүгін артып апаратын болса, қазір ұшақ пен пойызбен алып барады. Егінді шөпті қолмен орған болса, қазір арнайы құралдармен жасайды. Бұрынғы кезде майшам жағып отырған. Ал қазір жарығымыз өшпей жарқырап тұрады. Қазір дамып көркейген заман. Бүркіт Ысқақов, ақын, Қарағанды облысы, Нұра ауданы, Көкмөлдір ауылында дүниеге келген. Отан, сенің отаның, кім жүйрік тағы басқа өлеңдері бар. Орыс ақындарының шығармаларын қазақ тіліне аударған екен. Сынып оқы, қанатты қиял. Жазғы тұрым жайлы кеш, аулақта отыр қарт ата. Қасындағы ұлына әңгіме шерін тарқата. Шырағым, деді ол ертеде. Шатын кілем болыпты. Айшылық алыс жерлерге шапшаң жетіп қоныпты. Адам оған ауыр жүк артып көкке ұшыпты. Кең аспанды аралап, айды күнді құшыпты. Тыңдап сөзін атаның оқуға жүріп ол кетті. Содан бері арада талай ай күн жыл өтті. Қайтты бір күн баласы самолетін самғатып. Өнер мен ұшқыштық көрген жанды таңғалтып. Осылайша атаның қиялын сан ғасырдық. Шығарып ішіндікке іс жүзінде асырдық. Бүркіт Ысқақ. Шер тарқату бұл жерде әңгіме айту мағынасында қолданылған. Зерделеп оқы. 3-ші тапсырма. Қарттың әңгімесінен ертедегі адамның жақсы өмір туралы қиялын тауып оқы. Шырағым, деді ол ертеде. Ұшатын кілем болыпты. Айшылық алыс жерлерге шапшаң жетіп қоныпты. Адам оған ауыр жүк артып көкке ұшыпты. Кең аспанды аралап айды күнді ұшыпты. 4-ші тапсырма ақын өлеңнің тақырыбын еліктен қанатты қиял деп атаған. Ақын өлеңнің тақырыбын қанатты қиял деп атауының себебі қиялдап, яғни армандап, оның болашақта орындалады деген сенімнен қойылған деп ойлаймын. Дәлелде, 5-ші тапсырма, топта өз пікірлеріңді дәлелдеңдер, тұжырымдар. Иә, жоқ, қарттың баласына айтқаны ертегі жоқ, ә, шындық. Қарт, 6-ші тапсырма, қарт баласының болашағы не күтеді? Қарт баласынан баласының болашағынан арманның орындалатынын күтеді. 7-ші тапсырма. Қанатты қиял және Ыбыралтын Сарынның өнер білім бар жұрттар өлеңдеріндегі кейіпкерлердің арманы орындалғанын қалай дәлелдейсің? Бұл өлеңдердегі кейіпкерлердің арманы орындалды. Ұрпақтары білімді, өнерлі болды. Ұшақтар пайда болды. 8-ші тапсырма. Кестемен жұмыс. Тұжырымдар. Өлең оқиға құрылған? Иә. Өлеңде кейіпкер жоқ? Жоқ. Өлең ауыз әдебиетінің үлгісі бола алмайды? Жоқ. Өлеңде аударуға болатын басқа тілдегі мен сөз бар? Жоқ. Қорытындыла. 9-ші тапсырма. Баланың мамандық таңдауына не әсер етті? Баланың мамандық таңдауына еңбек, оқу, ата-анасының ақылы, өз ақылы әсер етті. 10-ші тапсырма. Үйге тапсырма. Айтылу мен жазылуына байланысты кестеден қате сөз тап. Айтылуында ұшқыш деп, өнер деп айтылады. Ал жазылған кезде ұшқыш деп жазылады, ал өнер деп жазылады, өнер деп айтылады. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.